Венесуэлада әскерилер шетелдерден жіберіліп жатқан гуманитарлық көмекті елге кіргізуге кедергі келтіріп жатыр. Олар Колумбиямен шекарадағы көпірді жауып, Кукута қаласынан шыққан екі көлікті кіргізбей қойды. Бұл туралы оппозиция өкілдері мәлімдеді. Жалпы елге азық-түлік және дәрі-дәрмек жеткізу ісіне оппозиция жетекшісі Хуан Гуайдоның өзі басшылық етті. Осыған байланысты ол Мадурадан жағдайды ушықтыратын әрекетті тоқтатуға шақырды. Еске сала кетейік, кеше Венесуэланың ұлттық ассамблеясы елде 300 мың адам аш құрсақ жүрген мәлімдеген. АқШ, Канада, Еуроодақ елдері шұғыл көмек көрсететін жеткізді. Бірақ президент Николас Мадуро шет мемлекеттердің гуманитарлық қолдауы оппозицияның шоуы деп олардан бас тартуға үгіттеуде. Қазір елдің болашағын өзгертетін уақыт келді. Біз бұл туралы мемлекеттің қарулы күштеріне айтып түсіндіргеміз. Мен әскерилермен әр кездескен сайын олардың осы іске араласуы кезек күттірмес мәселе екен жеткізудемін.